Сәлем достар, бүгін сіздермен сметанник пирогы мен порционный пирогын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 2 жұмыртқа, 130 грамм шекер, 230 грамм сары май, 430 грамм ұнымызға 2 шай қасық разрыхлителімізді салатын боламыз. Осылай бәрін араластырып, қамыр дайындайтын боламыз. Қамырымыз дайын болғаннан кейін 26 диаметр формамызға 500 грамм қамырымызды салып, осылай бортиктарымен шығарып дайындап қоямыз. Бізде 500 граммнан бөлек 360 грамм қамыр қалды. Сол қамырымызды 50 граммнан әр порционный формамызға бөліп аламыз. Формамызға бөліп алғаннан кейін оның ішіне 200 грамм қаймақ, 100 грамм сгущенканы араластырып, порционный пирогтарымызға құйып шығамыз. Сосын 70 грамм арахиске 200 грамм вареный сгущенканы салып, оны да порционный пирогтарға салып жайып шығамыз. Одан кейін бізге сметанниктің салмасына 500 грамм қаймақ, 130 грамм шекер, 4 жұмыртқа, ванилин не болмаса ванильный сахар салып, салмамызды әдемілеп араластырамыз. Ішінде түйіршіктер қоймау керек. Салмамыз әдемі болып дайын болғаннан кейін дайын тұрған формамызға құйып, қызып тұрған 180 градустағы пешке 50 минутта пісіріп алатын боламыз. Сіздермен болған мен Бағила.